Так, біздерде қалай Android мен iOS жүйесінен Android-қа ауыстырайын деп отырмын деді. Оны қалай ауыстырады деді. Так, бізге ол үшін облака керек. Облака Mail.ru-ға барлығын фото видеоларын саласыздар. Енді облака Mail.ru-да ең басында 7 гигабайт па 8 гигабайт береді. Соған дейін қосасыздар. Мен ойлаймын сіздің фото видеоларыңыз 7-8 гигабайттан көбіне аспайды деп. Я айтпақшы, документтерді де салуға болады, тек қана фото видеоларды емес. Сондықтан бірінші осыған саласыздар. Ең ыңғайлысы осы компьютерде керек емес, USB-де керек емес, басыңыз қиналып жүрмейсіздер. Міне осыған саласыздар. Я iPhone-нан неге оңай, мен ойлаймын сіздерде почта бар деп, сол почтаңыз болса болды, осы жерге кіріп почтамен кіресіздер. iOS жүйесінде ол бар. Қазір міне App Store-да бар, міне хранилище фото деп тұр, міне видео сохранить деп отыр, міне загружайте фото, видео дейді міне, және де файл, менде де салуға деңгіл, эконом, трафик экономдау, документ просмотр деп, можна облаканың ішінде де сақтау болды. В общем, бірінші осы жерге сақтап, сіз осы бір ғана мүмкіншілігі осы деп ойлаймын. Нағыз жетпей жатса, сіз уақытша бір айға болсын сатып алуға болады міне. 2500 теңге тұрады, 8 гигабайт сатып алуға болады. Сосын Android-қа да дәл осы облаканы скачать етіп аласыздар Play Market-тен. Play Market қазір. Я мен қатемен жазып отырмын, біліп тұрмын. Play Market-тен осыны скачать етіп аласызды. Сосын сіз бірге осы сақталған файлдарды аласыз.